Сәлем достар, қазір біз «Сен мұңыңды бер маған» әнін ойнап үйренеміз. Бұл әнді ойнау үшін бізге 6 аккорд керек. Бұл аккордтар Е, М, одан кейін С, сосын D, потом BM. BM ұстағанда біздер бірінші саусақты екінші латқа қоямыз, баре, сосын мына жерден AM ұстаймыз. Сосын H7, потом G. E, M, S, D, B, M, H7, G. Осы аккордтарды қолданамыз бұл әнді ойнаған кезде. Куплет пен қайырмада аккордтар әртүрлі ойналынады. Мен қазір сіздерге ең бірінші куплетті көрсетемін ойнап. Сосын мұқият қарап отырыңыздар. Аккордтар ауысып отырады. Мен каждыйын айтып отырамын. Сосын қайырмасын көрсетеміз. Так, бастайық. Оң қолда перебор восьмерка. Восьмерка деген былай ойналады. 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3, 5, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3. Өлеңді айтып бастайық. Жұлдыздардың жолдарына S-қа көк, потом D-ға ауысамыз. Мұның нара-нара BM-ға. На-на-на-на-на. Сосын қайтадан Е-ге барамыз. Сенің едің нада S, насын ақынсың. D-ға барамыз. Содан болар қуа BM, ныштан қайғым көп. Сосын осы жерде аккордтар ауысады. Бірінші S-қа ауысамыз. Тұлпарлардай зулап G-ға өмір ағады. Потом D, түн мұңайып жұлдыз жанады. BM. Потом E-ге барамыз. Айырбастап алсам. Неге барамыз? S-қа. Сен мұңыңды. Потом G, бақытты жан болмас. H7, менің де. Бұл жерде екі рет ойнаймыз. Қайырмасына келгенде біз S аккордынан бастаймыз. Жүрегімнің, потом D, мұң жарасын, Е, М бер маған. Қайталаймыз сосын. Жанарымнан мұң аласын, бер маған. Потом қайтадан бал күндерді мен сыйлайын аңсаған. И осы жерде аккорд G-ға ауысады. Бақытымды, потом Е, М айырбастап, потом B, М қайғына, сосын С махаббатты D мәңгі арнайын мен саған. Қайтадан махаббатты D мәңгі арнайын мен саған. Міне осылай.